Қайырлы кеш. Бүгінгі Айтарым барда Қазақ журналистикасының бүгінгі болмысын талқылаймыз. Студия қонақтары белгілі журналист Дәурен Қуат және Есенгүл Кәпқызы. Қош келдіңіздер. Журналистика туралы сұрамас бұрын әңгімемізді блогерден бастасақ, Дәурен мырза. Соңғы жылдары, соңғы күндері, соңғы айлары әкімдерден болмаса мемлекеттік шенеуніктердің артынан журналистер емес, бірінші блогерлер еріп жүретін болды. Осы жағдайға, осындай күйге қалай келдік біз? Енді блогерлерді керемет соншалықты қоғамдық пікір туғызып, қоғамдық пікір қалыптастыратын қаламы әлеуетті топ деп қарай алмаймын, қабылдай алмаймын. Себебі бұлар жазумен ғана жазып көрген білгендерін ғана айта алатын сондай бір қауым. Енді блогерлер туралы қазіргі ғылым баспасөздегі бір құбылыстарды, баспасөздегі жаңалықтарды зерттеп қарап отыратын ғылым не дейді? Енді оны Есенгүл қазір толықтырып жатыр. Менің білуімше блогерлер дегеніміз бұлар енді қаттанып, қаратанып хат жаза алатын адамдар болса керек. Олардың да енді өзінің көзқарастары бар, пікірлері бар, айтар ойлары бар. Әрине блогерлердің бәрін бір жақты қабылдауға болмайды. Бұлардың ішінде кәдімгі мынау кәсіби журналистикада орны қалмағандықтан, немесе өзінің көзқарасын, оның пікірін, мақалаларын, жазған дүниелерін, айтқан ойларын жариялайтын баспасөз болмағандықтан, қазір ғаламторды пайдаланып жатқан, мысалға әлеуметтік желілерді пайдаланып отырған адамдар бар. Олардың бәрін блогерлер деп қарайтын болсақ егер, онда бұлар онда белсенді кәдімгі қауым болып есептеледі. Өкінішке қарай, қазір әрбір жерден бір шаң беріп, әрбір жерден бір төбе көрсетіп жүрген бір қауым бар. Соларды біздің бүгінгі әкім қараларымыз соңынан ерткіш. Неге? Себебі олар жаңағы көргендерін тез баяндай салуға, тез жеткізуге, тез таратуға соған епті қауым, епті бір топ. Бұның екінші жағы бар. Қазір сіз қарап отырсаңыз, әкімдердің мына идеология жөніндегі орынбасарлары дейміз бе, немесе сол баспасөзбен жұмыс жасайтын, баспасөзбен байланыстыратын жауапты тұлғасы дейміз бе, солардың көбі осы блогерлерге жақын жаңа буын, жаңа талап жас жігіттер. Олар кешегі сақа журналистерді, кәсіби журналистерді көп тани бермейді. Және танығысы да соған басын ауыртқысы да келмейді. Осыдан келіп, мен қазір қарап отырмын, облыс әкімінің, немесе жаңағы аудан әкімінің дейміз бе, тіпті басқа да министрлердің дейміз, шенеуніктер дейміз бе, солардың атқарып отырған жұмыстары сол блогерлердің насихаттауында ғана көрінеді. Ол демек жаңағы мемлекеттік қызметтің өзі жаңағы өздерінің жұмыстарын атқарып отырған істерін блогерлер арқылы көрсеткісі келеді. Бірақ ол соншалықты мен бір қоғам тарапынан қолдау табады деп ойлаймын. Есенгүл, осының себебі не? Неге мемлекеттік қызметкерлер, мемлекеттік жаңағы ұйымдар өз қызметтерін ең алдымен блогерлер арқылы көрсетеді? Бұл дәстүрлі баспасөзге, дәстүрлі телевидениеға, дәстүрлі журналистикаға деген сенімсіздік, болмаса жаңағыда көңіл толмастықтың белгісі ма? Сенімсіздіктен бұрын бұл жерде бір қоғамға деген ықпал, жаңа Дәукен айтып отыр ғой, ең басты мәселе біздің блогерлердің әсіресе соңғы жас қауымға немесе жас қоғамға деген ықпалы күшті. Біріншіден, біздің блогерлердің жасын қарасаңыз, көбі жастар. Сосын жас буын болғаннан кейін олар технологияны жақсы меңгерген. Қазіргі негізгі не оқылады соған, не көріледі соған көбірек назар аударсақ, жаңа визуализацияға көбірек назар аударып бара жатыр халық. Және бұл жеңіл оқылады, жеңіл қабылданады. Сол себепті де олар бір беру тәсілін тауып алған сияқты осындай недермен. Ал бізде тек қана осы блогерлерге қарай не қылған кезде бір журналистиканың тағы бір проблемасы туындайды. Ол қандай проблема? Бір кездерде сараптама, жаңағы бір нәрселерді ойды кеңінен толғап айту, қоғамды соған сендіру, иландыру мәселелері көбірек болса, қазір сол қалып бара жатқан сияқты. Газет оқу мәселелері қалып бара жатқан сияқты. Бұл жерде сол блогерлердің негізгі ықпалы солай жүріп жатқан сияқты. Бұл жерде сол блогерлердің соңынан қоғам еріп кете ме, халық еріп кете ме деген бір қорқыныш бар сияқты әкімшіліктердің несінде. Сөйтеді де жаңағы ойланбайтын, Дәукен айтып отыр ғой, жаңа ешкімді ойландырмайтын жазбалар көбейіп кетті қазір. Тек қана не болды, не кетті, қалай болды, содан кейін халыққа бір қитұрқы жолмен жеткізеді. Сарказмы бар, тағы басқасы бар. Бұл жаңағы өтімді болып тұрған сияқты да халық. Ол өтімді, алдағы уақытта да өтімді бола бере ма? Қазір енді өтімді бола бермеуі мүмкін. Өйткені қазір басқа трендтерді қарастырып жатыр, жалпы бүкіл әлем. Қалай береміз, оқырманды қалай тартамыз, не оқырманға қызықты болады, өте қысқа журналистиканы
ойластырып жатыр. Бұл жерде халықтың өзі де сол ойланбайтын нәрседен жалыға бастаған сияқты қазір. Дәурен мырза, мысалы баяғыда бізде мынандай мәселе бар еді. Қазақ журналистикасының дамуына кедергі келтіріп тұрған мемлекеттік тіл мәселесі деп көп айтылатын. Енді қазір мысалы интернет дамығанда, мынандай екі ауыз сөздің басын шала-шала құрайтын блогерлер дамығанда, қазақ журналистикасы мүлдем кері артқы планда қалып қала ма, жоқ әлде сіз болашағын көресіз ба? Жоқ, енді қалай болғанда да мемлекеттік тілде, өзіміздің қазақ тілінде ақпараттарын тарай берген дұрыс қой. Біздің де өзіміздің жазармандарымыздың көбірек болған дұрыс шығар. Бірақ шындап келген кезде әсіре қызыл тез оңар деген сияқты, бұлардың да уақыты бір шектеліп келе жатыр, аяқталып келе жатыр. Шынында да жаңа Есенгүл дұрыс баға беріп кетті. Бұлардың әсері ықпалы жайында. Бұлар шынында бүгінгі ақпараттық технологияны жақсы біледі. Тез тарату, тез беру, тез көрсету, қайда не істеп жүргендерін тез жарнамалай қою деген жағынан, о жағынан бұлардың әбжілдігі, тез қимылдайтындығы өте жақсы. Бірақ дей тұрғанмен де қоғам бұндай жылт етпе ақпараттармен шектеліп қалмайды. Қоғамның рухани сұранысы, кемелденеді сұраныс деген үнемі жоғары тұрады. Егер біз рухани сұранысты төмендететін болсақ, бәрібір ол халықтың, қоғамның рухани сұранысы оның шөлін баспайды. Ол рухани жаңағы оны рухани сұранысын өтейтін ақпараттар болмайды. Сол кездерде біз жаңа нәрсеге ұмтылатын боламыз. Мен енді тіл деп айтылып қалды ғой, тіл деген кедергі бөгет болып жатқан жоқ. Тіл қазір мына салыстырып қарасаңыз, мысалы үшін қазір мынау қазақ сайттарының пайда болуымен, әлеуметтік желілердің пайда болуымен қазақ тілінде таралатын ақпарат алдыңғы орынға шықты. Біз бұрын мысалы ресми ақпараттың көзіне соған сүйеніп, біздің жаңа билігіміз болсын, басқасы болсын, соларға ақпарат береді. Әлі де сөйтіп отыр. Бұл осындай неден кеткісі келмей отыр, жаңағы үйренген дәстүрлерінен, үйренген бағыттарына. Бірақ осыны бұзып жарып келе жатқан, қалыптасып келе жатқан тенденция, ол жаппай көпшіліктің, қазақ қоғамының белсенділік танытуы. Солардың ішінде жаңағы блогерлердің де рөлі бар деп ойлаймын, ықпалы бар деген сияқты. Енді сапасыздық деген сияқты, тілдегі сапасыздық, бұл енді ол әр адамның, әр блогердің, әр журналистің өзіндегі шаруа ғой. Мысалы, ол өзін-өзі дамытса, өзі тілмен жұмыс жасай білсе, сөз стилі дұрыс құра білсе, экранның алдында дұрыс сөйлей алса, радиода дұрыс ақпарат бере алса деген сияқты, ол өзіне қоятын кәсіби талаптары. Кәсіби талабын кім көтермейді, ол журналистикада қала береді. Сол сияқты блогерлерде қалады. Енді менше болған кезде блогерлер кәдімгі нелерге көтеріледі, кәсібилікке көтеріле бастайтын болады. Кәсібилікке көтерілетін болады. Олардың ішіне жаңағы ойды сараптап дұрыс жеткізетін қауым сондай бір топтар шыға бастайтын болады. Және бұл біздегі кәсіби журналистикамен балама ретінде және соның жалғасы болып, дәстүрді жалғастырушы болып көрініс табатын шығар деп ойлаймын. Есенгүл, бізде мысалы Дәуренді айтып қалды, қазақ сайттары көбейді деп. Былай қарасаңыз, екі журналистің бірінде бір сайт бар. Бірақ сол сайттарда, мысалы өңірлерде тілші ұстап отырған қазақ сайттары жоқ. Көп болса бір сайтта жаңағы 2 қызметкері бар, 3 қызметкері бар. Сол жаңағы копи-пастпен, көшіріп алумен, болмаса басқа нелерді Фейсбуктан, әлеуметтік желідегі материалдарды талқылаумен ғана отыр сайттары. Бұның себебі не деп ойлайсыз? Өзіңіз мысалы жоғарғы оқу орнында істейсіз. Журналистикадан сабақ бересіз. Маман жетпей ма, жоқ әлде сайттардың журналистерге деген сұранысы жоқ па? Жоқ, бұл жерде біріншіден көп сайттар қазір энтузиазммен құрылып жатыр да. Негізінен ең басты мәселе сайт құрылған кезде стратегиялық план деген бар ғой. Сол стратегия жетіспейтін сияқты да. Содан кейін енді құрылып алғаннан кейін олар өмір сүру керек. Және просмотр дейміз, қаралым көбірек түсіру керек. Ол кезде не істейміз? Жаңағы жұлдыздардың өмірінен бере бастаймыз да, жаңағы сайттың оқылымын, қаралымын көбейтеміз деп, көп жағдайда сапасын өте төмен түсіріп аламыз. Бұл жерде ең бірінші менің осы соңғы жылдарда байқап жүрген мәселем, журналистикада бірінші келіп жатқан, немесе журналистиканы бітіріп жатқан балалардың көбінің білім деңгейі өте төмен. Оны біз жасырмауымыз керек, оны айтуымыз керек. Өйткені бізде фундаменталды дейміз, жаңағы іргелі ғылымдар журналистикада оқытылмайды. Журналистикада көбінде мақаланың жазылуы, құрылымы қандай болады, соны үйретеміз. Ондай құрылымды, мысалы, ондай үйрететін нәрселерді, мысалы, 2-3 семестрмен чектеп қоюға болады. Арғарай іргелі адамды ойландыратын, толғақты мәселелерді қалай беретін, сондай мәселелерді көбірек алдыға шығару керек, менің ойымша. Бұл жерде мемлекеттік тапсырыс беруші көзбен, мемлекеттік тапсырысты алушы
жақтың, екі тараптың бір дұрыс ортасында меморандум, келісім болу керек сияқты. Мемлекеттік тапсырыс деген ол барлық елдерде бар. Керек болатын болса, Францияда да, Англияда да барлық өзінің коммерциялық газеттеріне дейін, телеарналарды былай қойғанда коммерциялық жекеменшік газеттеріне дейін үкімет ақша береді, қаражат береді. Және үлкен зор көлемде қаражат береді. Ол жазыла ма, ол реклама тарта ма, жарнама тарта ма, оны былай қойғанның өзінде бізге қазір белгілі болып жатыр. Мысалы, осы уақытқа дейін біз мысалы бүйтіп оқығанбыз біз. Батыс баспасөзі өзінше күн көріп жатыр, жарнамамен күн көріп жатыр. Басқа да олар деген сұмдық үйтеді, бүйтеді, анан компаниялардан ақша табады, бұлардың оқырмандары деген жаңа белсенді, солардан түседі ақша деген жоқ олай емес. Бұл жерде мемлекеттің жаңағы ақпараттық саясаты бар. Ақпараттық саясаты енді бізге белгілі отыр. Біз енді қазір олармен байланыс жасап отырмыз ғой. Сол кезде көріп отырғанымыз мемлекет үлкен көлемде қаражат береді. Себебі өзінің ақпараттық кеңістігін сақтап отыру үшін. Бірақ ішкі мазмұнын қалай құрады, кімді қалай жазады, не істейді, кімді сынайды, кімді көтереді, кімді құлатады, ол жағына жаңа тапсырыс беруші тарап қол сұқпайды, араласпайды. Бізге осы керек. Бізге де қолдау керек әрине. Әйтпесе мысалы жақсы қазақ сайттары бар, мазмұнды. Олардың бәрі қазір қаражатқа тәуелді. Жаңа бір әңгіме болып қалды ғой, мысалға қазақ сайттары құрылып жатыр, бірақ олардың жұмыстары неге ілгері баспайды. Иә, оған бірінші стратегиялық жаңағы бағдарламалар керек. Мен осындай жылдары осындай бағытта боламын, менің бағытым мынау деген сияқты. Осындай бағытта құрылып жатқан сайттар, бірақ олар алып жүре алмай жатыр. Жаңа өзің айтқан ғой, бір-бірінен көшіреді. Көшіретін себебі сол, ол жерде ол адам ұстау керек қой, адам. Енді ол мемлекеттен тапсырыс алып отырсаңыздар, ақша алып отырсаңыздар. Жоқ, біз алып отырмыз. Мысалы, бізден басқа аламай отырғандар бар ғой. Олар енді қайтеді, мысалы, ол үшін оның бір басқа жұмыс көзі болу керек шығар. Басқа қаражат көзі жоқ, кіріс көзі жоқ. Ондай адамдар қайтеді. Амал жоқ, не сайтын жабады, немесе сол жаңағы ұстап отыру үшін бір кішкентай рейтинг қолайды жаңағындай. Өсек аяңның соңында кетуі мүмкін, басқа сайттардан көшіруі мүмкін деген сияқты. Оның үстіне бізде тағы мынандай бір нәрсені қойып қойған. Мынау бір рейтинг деген бір нәрсе шықты мысалы. Рейтинг ол саясат емес, ол рейтинг деген еш нәрсе емес шындап келген кезде. Егер біз рейтинг мысалға жоғары рейтинг көтеру керек, жоғары деңгейде 100-ліктің ішінде болу керек, 50-ліктің ішінде болу керек. Сен 50-ліктің ішінде, тіпті 20 сайттың ішіне кіріп алды, бірақ ұлтқа, елге, мемлекетке қатысы жоқ әңгімелерді айтасың да отырасың. Себебі көпшілікке сондай бір әңгімелер тарататын болсаң, өсек аяң, ана жерде анау бірдеңе болып кетті, үйтіпті, көшедегі адамды ит қауып алыпты, итті адам қауып алыпты деген сияқты бірдеңелер жазып отырсаң, анау ой не болды екен деген сияқты оқып отыру мүмкін. Ал осы рейтинг не берді? Рейтинг не берді мысалы? Біз талай жарнама берушілермен, мемлекеттік тапсырыс берушілермен солармен әңгімелесеміз. Сіздер дұрыс одан да контенттерге, мазмұнға мониторинг жасаңыздар, сараптама жасаңыздар. Осының ішінде ол қаншалықты ықпал етеді. Осы арқылы жұмыс жасалу керек деген сияқты. Ал енді бұл қабылданбай ма? Онда рейтинг қолай береміз. Бұл рейтинг жағынан біз Abai.kz төмендеміз. Бірақ біз ықпалды сайтпыз. Мәселе осында. Рейтинг деген бар, және ықпалдылық деген бар. Жоқ, мысалы, Есенгүл, мынандай сұрақ қоясам осы жерде жаңа Дәуреннің ойынан алыс кетпей жатып. Мысалы, әлеуметтік желілерге жарнама беру жыл сайын артып келе жатыр. Мысалы, соңғы жылы 43%-ға өскен, бірақ енді Қазақстан сегментіне қарағанда 3 миллиард теңге ма сондай ғана. Сұрайын дегенім, осы мысалы әлеуметтік желілерге, интернетке беріліп жатқан жарнамалар жаңа 3 миллиард теңгенің ішінде қазақ сайттарына, қазақ қолданушыларына жарнама түсіп жатыр ма? Жоқ, ол бар, бір белгілі бір деңгейде, мысалы Нұр.kz-дің қазақ тілінде мысалы несі бар, парақшасы бар, немесе Тенгриньюс.kz. Олардың бәрінің қазақ тілінде несі бар. Мен мысалы Абайдан да, Қамшыдан да жарнамаларды көріп қалам. Яғни жарнама бар деген сөз, ол аздаған қаржы тауып отыр деген нәрсе бар. Бірақ енді біздің бұл жерде айтатынымыз жаңағы рейтингке байланысты. Көбінде рейтингін Zero.kz-дегі рейтингіге қарайды. Zero ол адал рейтингі жүргізіп отыр деп мен айта алмаймын. Кейбір сайттар, сайт иелері оған төлеуі мүмкін. Біздің немізді алдыға жылжытып бер деген. Сол кезде ол алдыға қарай. Ақша төлесе, трафик тартып, көтеріп береді. Бұл қандай рейтинг сонда? Ол рейтингті сатып отыр деген сөз де, көрдіңіз бе? Бұл адал кәсіп емес. Сондықтан көбінде егер рейтингке қарайтын болсақ, біз Google Analyticsке қарауымыз керек. Басқа да трендтер бар да, осы нәрселерді жүргізетін. Бұл бірінші мәселе. Екінші, жаңа біз бастадық қой, жаңа мемлекеттің ақпараттық саясаты деген. Мемлекеттің ақпараттық саясатын неге қолдайды? Бүкіл мемлекет қолдайды деп айтып отырмыз. Тіпті мен өткенде жақында да бір ақпарат оқыдым, BBC-дің өзіне мемлекет тарапынан ақша бөлінеді екен. Немесе біз қазір қоғамдық телеарна туралы көп айтамыз, қоғамдық телеарна. Бірақ ол енді Еуропада бөлінгенмен редакцияның ішкі жұмысына араласпайды. Бірақ оларда тағы да бір не бар? Мына ақпарат құралдарын қолдау саясаты бар. Қандай саясаты бар? Салықтан
құтқару. Бұл көп кәдімгідей кедергі болады ақпарат құралдарының дамуына. Осындай қосымша құн салығын алып тастау тағы басқа да жеңілдіктерді қарастырса мемлекет осы нені қолдауға байланысты. Міне өткенде ғана мен елбасының сапарымен, ресми сапарымен ілесіп бір топ журналистер Вашингтон, Нью-Йоркта болдық. Сол кезде мысалы Нью-Йорк Таймс газетін сатып алдық. $3 қосымша құн салығы жоқ. Барлық жерде сондай газеттерінде қосымша құн салығы жоқ. Сосын мысалы біздің негізгі потенциальный жаңағы ақпарат құралдары, соның ішінде газетті айтатын болсақ, жаңағы немесе мерзімді басылымдарды айтатын болсақ, негізгі оқырманымыз ауылда отыр. Ауылға соны жеткізу қазір қазақ газеттері үшін үлкен проблема. Осыны мысалы пошталық қызметті тегін көрсететін болса, сондай бір қолдаулар көрсететін болса, ақпараттың қандай болса, мемлекеттің сондай деген саясатты түсіну керек те қазір. Сол үшін олар ішкі контентті шаруасы болмау керек. Осы мәселе үлкен бірінші мәселе осында тұр. Жаңа әңгімеміз енді интернеттегі қазақ журналистикасы ғой. Қазіргі дамуда сіз қандай кедергілер көріп тұрсыз? Жаңа Есенгүл айтқанынан басқа. Блогерлер бәсекесінен бөлек. Жоқ, бәсекелестік бола берсін, ол болған дұрыс қой. Қайсысы болса да, оның ішінде мүмкін болса жаңағы Мұстафа кімнің, Әлихан Бөкейхановтың сөзі бар ғой. Озғандарға жетуіміз керек, жеткендерден озуымыз керек деген. Сол сияқты біз бәрін біз өзіміз ұстап тұрамыз деген әңгіме болмайды. Ол біздің жанымызда бәсекелестіктің болғаны да жақсы. Айткенмен де қазір мысалы мына әлеуметтік желілердің дамуы белгілі бір деңгейде біздің аудиториямызды алып кетті. Оны бізде ғана емес, ол Америкада да бар проблема екен. Осы жазда бізге бір американдық азамат келді. Өзі газеттен бастаған екен журналистикалық жолын қызметін. Қазір өзінің жеке сайты бар екен. Олар енді бәрін экономиканы есептейді, қаражатпен. Сол екеуміз әңгімелесе келген кезде екеуміздің әңгімеміз, сөзіміз бір жерден шықты. Олар да сол жаңағы газетті интернет алып кеткен, интернет сайттар алып кеткен, веб-сайттар, жаңағы ғаламтордың пайда болуы, соның интернет журналистиканың пайда болуы, телеарналардың, газеттердің аудиториясын алып кеткен. Енді жаңағы сайттардың аудиториясын әлеуметтік желілер алып бара жатыр деген сияқты. Жалпы бұл әлем өзі тез өзгеріп жатыр, тез дамып жатыр. Алдағы мысалы 2020 жылға қарай, енді бұл әлемдік деңгейде жалпы интернеттегі бүкіл материалдар 90% видео болып шығады деп жатыр. Оның өзінде бір қызығы, мысалы қазір енді визуализация дейміз ғой, көзбен көру, видеомен көре салу, содан түсіне салу деген. Оның өзі мысалы қазір бұрын жаңағындай 14 секунд, 15 секунд қана болса, қазір сол 14 секундты 8 секундқа дейін, 7 секундқа дейін түсіру жайында олар ойланып жатыр. Осы көшке, осы бәсекелестікке қазақ журналистикасы дайын ба? Интернеттегі журналистика? Жоқ, мен дайын деп ойлай алмаймын. Бір жағынан бізде мультимедиалы редакция туралы айтқан кезде, қазіргі сайттардың контентін қарап отырсаңыз, көбінде примитивный ғой, жаңағындай қарапайым. Тек мәтін береміз, бір видео берсек береміз, қасына бір сурет береміз. Инфографика дегеннің өзі қазір дамып жатыр да, кейбір сайттарда бар, кейбір сайттар оны қолданып жатқан жоқ деген сияқты. Сондықтан біз мультимедиалы редакция жасауға көбірек не қоюымыз керек. Қазіргі трендтерді оқытуымыз керек. Енді шамамыз келгенше біз оқу орнында оқытып жатырмыз бұл жайында. Бірақ бұны білетін, қазір жұмыс істеп жүрген, немесе сайтты жүргізіп жатқан адамдардың арасында мамандар некен саяқ деп айтуға болады. Және бұл жерде бір мәселе бар да, бұрын біз филология мен журналистика қатар жүруші еді ғой бір жерлерде, қайда болса да. Өйткені тіл оның негізі немесе жазу деген сияқты. Қазір енді осы журналистика технология келгеннен бері IT-ге жақындап бара жатыр да. IT саласын жақсы білетін адамдар ол интернет сайттарды жақсы жүргізуге мүмкіндіктер бар. Олар жаңағы инфографиканы жасай алады, немесе басқа да сторителлинг дейміз, жаңағы не дегендердің бәрін солар жасай алады. Сондықтан бұны оқытқан кезде біз бір осы ақпараттық технологиялар саласымен бірлесіп бір не жасауымыз керек. Яғни контент болу керек, контент ол жақсы тұрыс, ол филологиямен, немесе социологиямен, немесе политологиямен бірге бола берсін. Ал сонымен қатар технологияны да дамытуымыз керек. Дұрыс, иә. Теория жағын айтып жатсыз ғой. Теория жағынан дұрыс. Шынында да жаңағындай бұның даже керек болатын болса дыбыстық нұсқасы да болу керек. Кейде сіз видеоны түсіру мүмкін емес те қараңғыда. Дауысын беріп жіберу керек. Үшін бұл жаңалықтардың бәріне бара беру керек. Бірақ мен мәтіннен қашу керек деп ойламаймын. Мәтін ол бірінші орында болу керек. Қай уақытта болса да текст ол. Текст пен мәтінмен жұмыс жасай білу деген журналистке қойылатын бірінші талап деп ойлаймын. Мен осы жолы ақш-қа барған сапардан қазақ журналистерінің басымырақ барғанын көрдім. Екіншіден бір нәрсені байқадым. Тез жазып отыр. Кез келген жерге отыра қалып, мысалы үшін, еденнің үстіне отыра қалып, жата қалып, отырып
бірден жаңағы ақпараттарын беріп жатыр деген сияқты, Нұртөре Жүсіп сияқты сақа журналистердің, аға журналистердің өздері әлеуметтік желіден хабарлап жатыр деген сияқты. Демек, мына жақтан бастаған тренд ол бізге және тез келеді, бұрынғыдай емес. Ол бұрын мысалға араға уақыттар салып жететін болса, сіз қазір осы әлеуметтік желілердің қазіргі ақпараттық технологияның дамуының нәтижесінде сен оны бірден көресің. Көрген нәрсеңді бірден көшіріп алуыңа болады. Есенгүл, мынандай бір сұрақ қойғым келеді. Жалпы қазақ интернет журналистикасындағы жаңағы ақпараттың тиімділігі болмаса халықтың оған сенімділігі жайында бізде бір тексеріп отырған, сараптама жасап отырған орталықтар бар ма? Сіз оқу орнында жұмыс істейсіз ғой? Дәл оның ықпалын немесе жаңағы қандай не жасап жатқан бір қатты бір тексеріп жатқан орталықтар жоқ, бірақ дегенмен соңғы кезде бірнеше зерттеу еңбектері шықты. Мысалы, контент талдау. Қазақ сайттарының контентінде не айтылады? Бұны жасаған социологтар екен да. Сосын тағы басқа да осы дискурстық талдаулар. Мысалы, біз өзімізде жасап жатырмыз. Енді бұл жерде менің айтайын деген, мысалы, шетелдік жаңа біз айтып отырған ақпарат құралдарында немесе сайттарда бір редакцияда жұмыс істейтін адамдар, мысалы, мыңдап жүздеп саналатын болса, бізде 2-3 адам отырып бүкіл нені жасайды. Мұндай жағдайда сайттың контентін немесе жаңағы оның осы қазіргі замандағы трендке сай жасау деген қиындау болады. Қалып көштен сол кезде қалып отырған сияқтымыз сондай неден. Біріншіден оның материалдық техникалық базасы қазіргі неге сай болу керек. Мысалы, дата журналистика, қазіргі кезде біз соңғы кезде айтып отырғанымыз мәліметтерді дата арқылы беру. Бізді осыны пайдаланып отырған қандай сайт бармыз? Бірақ сіздер сол мамандар дайындап отырсыздар? Дайындап жатырмыз. Маман дайындап жатырмыз. Ертең сол мамандарды алып кететін алаң бар ма деген күдік тағы. Баратын жұмыс орны жоқ. Иә, сондай күдік тағы. Бірақ бір қызығы біз облыстардан жоқ, ондай балалар болса мысалында, ондай балалар болса, олар жаңағы оқып қана жүрмеу керек, практикамен ұштастыру керек өздерін бірінде. Ұштастырып жатыр. Егер мүмкін болса ондай балалар бізге жіберсеңдер, біз қуана қарсы алар едік мысалы. Бірақ сіздер жаңағы оқып шыққан дата журналистиканы білетін, интернет журналистиканы білетін жігіттердің бәрі, қыздардың бәрі қазір блогер болып жүр емес па? Жоқ, блогер болып жүрген жоқ. Көбі мына нені жақсы көреді. Мен неге екенін білмеймін, телевидениені жақсы көреді. Тезірек танымал болғысы келе ма, жаңағындай. Оларға өзі айтып, телевидение тренд болып тұр да. Бірақ сайт өте жақсы оқытылады. Бізде мысалы жаңа ЕЗДУда не ерекше оқытылады десе, ол қазіргі технологиялар және дата журналистика, сосын медиа дизайн жағы өте ерекше оқытылады. Сондықтан осы мамандар сіздерге керек болатын болса, алыңыздар деп айтып отырмыздар. Бізде мына ақпараттық кеңістікті ұстап тұратын, тұтастыратын нәрсе негізінде тез мына ауыл жерлерге интернет тартылу керек. Мысалға, жаңа газетті айтамыз ғой. Газетті мен кейде ойлаймын. Газетті мысалында Айқын газеті Алматыдан шықты, оны тура сол күні Өскеменге жеткізіп беру, немесе Өскеменнің аржағында бір ауылға жеткізіп беру қиындау шығар. Бәлкім Айқын газетінің Өскемендегі бір типографиядан шығарып па, сөйтіп таратып жіберуге болатын шығар. Мысалы, мына жерден шығарады, ана жақтан филиалы бар, мына жақтан деген сияқты сондай. Ал негізгі тұтас ақпараттық тұтастықты жасай алатын ол не ғой? Бүгінгі ғаламтор ғой. Сондықтан көп тартылатын болса, барлық ауылдарда жақсы, керемет ұстап тұратын болса, онда біздің немізді, оқырманымызды, аудиториямызды одан сайын көбейтер еді. Біз қазір қалалық тұрғындардың мен ғана шектеліп отырмыз. Қалалық тұрғындардың ғана, солардың тұтынуындағы ғана біз ғаламторламыз шын айтқан кезде. Оны біз әсіресе неден байқаймыз. Жазды күндері каникул болады ғой, сол кезде студенттер көп кетіп қалады. Сол кезде кәдімгідей мынандай жаңағы қаралым, көрілім, оқылым түсіп кетеді. Жалпы қазақ журналистикасымен санасу, жаңа қазақ блогерлермен санасу, қазақ сайттарымен санасу бір басталған сияқты. Сіздер қалай ойлайсыздар? Жалпы ол солай. Бұл енді біз енді Есенгүл екеуміздің бұл тарапта кішкене тәжірибеміз бар ғой. Біз 2009-да бастап кеткенбіз. Minber'ді сол кезде шығардық, Abai.kz сол кезде шықты. Тағы да басқа бірнеше сайттар деген сияқты. Намыс кетпеді, сондай-сондайлар. Сол кездің өзінде біз оқырманның дайын отырғандығын сездік та. Оны қайдан білдік? Мысалы, біздің кері байланыс дейді ғой. Сол кері байланыс арқылы біз білдік. Бірден жаңағы комментарий жазу арқылы. Бұл шындап келген кезде Астанада Жәнібек Керейдің ескерткішін қиратып тастады ғой. Күресінге күреп тастап апарып тастады ғой. Жаңадан қойылған ескерткіш. Жаңадан қойылған ескерткішке ықпал еткен осы біздің сайттар шығар деп ойлаймын. Сол кезде-ақ уже көрінген. Халықтық акцияға айналып кетті деген ол мысалы шындай. Бәрібір енді қаржылық игіліктер ол біздің контентімізді немесе жаңағы сапамызды көтеруге бір үлкен мүмкіндіктер жасайды. Осы ретте жаңағы сайттардың ең бірінші алға қоятын нәрсесі сол материалдық техникалық базасын күшейту және
кадрларды көбірек тарту деген. Дұрыс. Осы сөзіңізбен бүгінгі хабарымызды аяқтасақ, өйткені бізге берілген уақыт аяқталып жатыр. Уақыт бөліп студияға келгендеріңізге көп рахмет. Құрметті көрермендер, бүгінгі Айтарым барда қазақ интернет журналистикасының қал қадірін талқыладық. Уақыт бөліп көргендеріңізге көп рахмет.